Ерекше қажеттіліктері бар балаларды ортаға бейімдеп, инклюзивті білім беру кезек күттірмес мәселе. Облыстық білім басқармасы осыған орай туылғаннан 3 жасқа дейінгі қатер тобындағы балаларға ерте жастан көмек көрсету тақырыбында семинар өткізді. Италияда ерекше балалардың 99% қоғамға бейімделіп, жалпы білім беру орталықтарында білім алады. Біздің елімізде бұл мәселеде әлі де кемшін тұстар көп. Сол себепті қызылордалық мамандар ерекше балаларды ортаға бейімдеудің тың тәсілін жүзеге асыра бастады. Мәселен, номер 2-ші психологиялық педагогикалық түзету кабинетінде итальяндық бағдарлама бойынша 1,5 жасқа дейін сәбилерге үй жағдайында көмек көрсетіледі. Ондағы мақсат 1,5 жасқа дейін баланың тілдік, психомоторлық және әлеуметтік дағдылары қалыптасады. Сондықтан ата-аналарға осы педагогикалық түзету дамыту жұмыстарына қатыстыру үшін ата-ана мен баланың үйіне барып жұмыс жасайды. Бұл диагноздардың астарында аутизм, ақыл есінің төмендігі, сенсорлы бұзылыстары, немесе есту қабілетінің төмендеуі сияқты балаларда бұзылыстар кездесуі мүмкін. Семинар барысында Қазалы ауданындағы Рауан инклюзивті білім беру орталығының меңгерушісі өзінің тәжірибесімен бөлісті. Бұл орталықта тумысынан сал ауруына шалдыққан және Даун синдромы бар 60-тан астам балаға логопед, дефектолог, психолог, тәрбиеші, әлеуметтік педагог пен емдік жаттықтырушылар қызмет көрсетеді. Мамандар тәрбиеленушілермен топтық және жекелей жұмыс істеп, ойлау, сөйлеу және есте сақтау қабілеттерін арттырады. Бүгінде ауданда 3 жасқа дейінгі ерекше жағдайдағы балаларға арналған арнайы орталық жоқ. Қуанышкүл Дәулетиярқызы осы мәселені қолға алып, Алматы қаласындағы кеңес орталығының әдістемесі бойынша жұмыс істеуде. Бізде 0 мен 3 жас аралығын қазір 1 ай көлемінде қолға алып жұмыс жасаудамыз. Жақсы нәтиже осы 7 ай көлемінде көрсетілген нәтижесінің арқасы деп есептеймін. Осы семинарға келіп, біз өзіміздің тәжірибемізді көрсетіп, айтып өлісіп атқанымыз. Болат жолы емханасында 30 бала бар екен. Одан кейін темір жол ауруханасында 70 бала бар екен. Жетіспей емханасында 25 бала бар екен. Бізде 200-дей бала бар. Осы 0-менен 3 жасқа дейінгі. Сонымен ауытқушылығы бар балаларды қоғамға бейімдеп, жалпы білім беретін ортаға қосудың басты жолы ерте жастан диагностикалау және медициналық, психологиялық, әлеуметтік көмек көрсету мамандардың ортақ пікірі бұл. Әкімжан Жолтаев, Талғат Сыздықов, Төреғанқожа Ахметов, Қызылорда телеарнасы.